Енді спорт ақпараттары. Байдырек ауданы Ынтымақ ауылында бокстан жасөспірімдердің арасында халықаралық ашық біріншілік басталды. Байрақты бәсекеге 11 командадан 150 үміткер қатысуда. Оның ішінде көрші Өзбекстан мен Қырғызстан республикаларында спортшылар бар. 20 салмақ дәрежесінде мықтыны анықтайтын жарыс Өтебай Байғараұлының рухына бағышталып ұйымдастырылуда. Өтебай Байғараұлы 1906 жылы Байдыбек ауданында туылған. Осында мектеп табалдырығын аттап, малдәрігерлік мамандығы бойынша өз туылған ауылда еңбек жолын бастайды. Халайда 1942 жылы майданға аттанады. Содан 3 рет жараланып, 3 жылдан кейін елге оралып, бұрынғы қызметіне қайта кіріседі. Сөйтіп, зейнет жасына жеткенше аудан экономикасына сену үшін тер төккен. Жарыстың ашылу салтанаты кезінде алдымен аға буын өмірі өнегелі Өтебай ата жайлы естеліктер айтты. Осыдан кейін жас спортшыларға сәттілік тіледі. Жеңіске деген жігер барлық қатысушыдан байқалады. Халықаралық додада топ жару үшін үміткерлер барын салды. Қарсыласын қапы қалдырып, ұрымтал тұсты ұтымды пайдалануды ойлады. Ең бастысы, жас спортшылар осы кездесуде тәжірибе алмасты. Бұлдың тәжірибе алмасуына үлкен зор мүмкіндік болады. Себепті бұл жарысқа Қырғызстан мемлекетінен команда келіп отыр, және Өзбекстаннан келген команда келіп отыр. Сол осы жерде облыстың командалары бар, бұл жерде үлкен тәрбиелік мәні бар, және өздерінің араларында өздерінен тәжірибе алмасу мақсатында өтіп отырған жарыс деп отырмыз. Жергілікті мамандар сөзін шетелдік жаттықтырушылар да құптап отыр. Екі бірдей командасын жарысқа қосып отырған қырғызстандық жаттықтырушы сайыстың ұйымдастырылу деңгейін жоғары бағалады. Тіпті осы турнир дәстүрге айналса, әлем олимпиада чемпиондары тәрбиеленетінін де сенімді. Жарысқа мен 17 бала келгем, екі команда Қырғызстандан, екі команда ішінде ең жақсы жарыс өтіп жатыр. Балдардың ойындығы жақсы, мына қазір Ратбек ұлы бір балам бокстасы, Құдайым бұрса бірінші бойды ұтты. Енді жақсы, енді бокс көргізеді ғой. Ал жарысты ұйымдастырушылар бұл бәсекенің ауқымын арттырып, жыл сайынғы дәстүрлі додаға айналдырмақ ниетте. Турнирді Құдай қаласа Алла нәсіп етсе үлкен халықаралық дәрежеде қылып, жыл сайын өтетін дәстүрлі жарыс қылып, болашақта осы көршілес жатқан Ресей мемлекеті бар, мына жақта ең боксты мықты деген сол державаларын шақырып, осы елімізді әсіресе осы бокс өнерін өрге дамытып, осыны сүрелеп, халықтың осы елдің балдарды спортқа баулысам деген арманым бар. Биыл бірінші рет ұйымдастырылып отырған жарыс 3 күнге созылады. Байрақты бәсекенің жеңімпаздары ертең анықталады. Кездесу аяқталды. Байдыбек ауданынан Мақсұт Айтжанов, Әли Мәлік, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.